Хабарымызда жаһан жаңалықтармен жалғастырсақ. АҚШ аспанда бірнеше күн қалықтаған барлау шары Қытайға тиесілі деп мәлімдеді Пентагон. Монтана әуесінде көзге түсіп қалған шардан соң осы жұмада Бейжіңге жолға шыққалы отырған АҚШ мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкен сапарын кейінге шегерді. Вашингтоннан меншікті тілшіміз Нұрбек Бекен тарқатады. АҚШ билігі елдің солтүстік аймағында барлау шарын байқап, қазір оны жіті бақылап отыр. Пентагонның ресми өкілі аспандағы бұл аппарат Қытайға тиесілі деп мәлімдеді. Пэт Райдер әуе шарының қытайлық екеніне күмән келтірмейді. Осыған байланысты АҚШ билігі Қытайға сұрау жіберген. Әзірге Вашингтон бұл жағдайға байланысты барынша байыптылық танытып отырғанын байқатты. Қытай тарапы да бұл мәселенің зерделеніп жатқанын, асығыстық танытуға болмайтынын айтты. First of all, we are aware of the PRC. Біріншіден біз Қытайдың мәлімдемесі туралы білеміз. Дегенмен біз бұл бақылаушы шар екеніне көзіміз жетті. Бұл әуе шары АҚШ әуе кеңістігі жөніндегі ережелерімен халықаралық келісімді бұзды деп есептейміз. Сондықтан біз тікелей Қытайға түрлі деңгейдегі сұрау жібердік. Әуе шары жолаушылар ұшағына қарағанда әлдеқайда биікте жүр. Жердегі адамдарға ешқандай қауіп төндірмейді. Дегенмен оның көлеміне байланысты атып түсірмеу туралы шешім қабылданған. Себебі қалдықтары қауіп төндіруі мүмкін болған. Пентагон өкілі жағдай бақылауда екенін айтты. Барлау шары көзге түсіп қалған соң АҚШ мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкен Бейжіңге жұма күні жасалып отырған жұмыс сапарын кейінге шегерді. Сарапшылар осындай маңызды кездесу алдында бұл Қытайдың әдейі әрекеті ме деп бас қатырып жатыр. Әуедегі шарға бола екі жақты кездесуді тоқтату ақымақтық деп ойлайтын адамдар бар екенін білемін. Бірақ менің ойымша Қытайдың әдейі істегенін де жоққа шығара алмаймыз. Қытай қазір бірнеше себепке байланысты АҚШ-қа наразы. Сондықтан сапарды кейінге шегергені дұрыс болды. Меніңше қазір тараптар өнімді екі жақты кездесулер өткізбейді. Қытайда бізге қатысты тым көп алаңдаушылық бар. Болжам бойынша бұған дейін барлау шары Канада үстінен ұшып өткен. Нұрбек Бекен, хабар 24, Вашингтоннан.